көшейік. Құрметті көрермендерімізді Арман ұстаз бүгін көптеген шараларға қатысып жүр, сондықтан бізде уақытымыз да тығыз, сондықтан маңызды деген сұрақтарды қойып шықсақ, қысқа да болса кішкене бір тәрбиелік маңызы бар, халыққа жететін сұхбат болса дейміз. Шамал қысқартып отырсам, енді сұхбатымызды мынандай сұрақтан бастағым келіп отыр. Қазіргі таңда өзіңіз сияқты ұстаздар көп. Қалыбек ұстаз бар, Нұрсұлтан ұстаздарымыз шықты. Енді осы жерде сізден сұрайын дегенім, жалпы ұстаз деген қандай болу керек, ұстаздың бейнесі қандай болу керек, халыққа қандай пайдасы болу керек деген сияқты. Жалпы мен бұл сұрақты ұзақтан бастасам деймін, жауабын. Біздің қазақтың даласына дін келген кезінде бірнеше кезеңдерден тұрса бөлсек болады. Біреуін сонау баптар кезеңі, сол 10-шы ғасыр шамасында болса, сол кезде арыстан бап, халықта сөз бар, Түркістанда түмен бап, Сайрамда бар сансыз бап, баптардың бабы арыстан бап деп. Бұлардың мағынасы сол есік деген сөз, дінді жайып келген жайттары бар. Бұл мысалы Насапнама деген кітапта Шам өлкесінде бір Абдрахман деген кісі өзінің 2 ұлын біздің қазақтың даласына дін жаюға жібереді. Біреуінің аты Ысқақ, біреуінің аты Әбдіжәлел еді. Сол Ысқақ бап Сайрамға келеді, Әбдіжәлел бап сол Арал өңірі, Жаңақорған, Сауран жеріне келеді. Сол жерде Қорасан ата деп атпенен зираты бар ол кісінің. Осы замандар дін жаюшы азаматтарды бап дейтін есік, яғни діннің есігі. Кейіншелік бұлардан кейін дін ол кісілердің заманда араб тілінде, парсы тілінде ұстаздар сол күйі үйретілсе керек. Кейіншелік алғашқы түркі тілінде насихат қылған біздің Ахмет Яссауи бабамыз, сол кісінің дәуірі 2-ші дәуір десек болады. Біздің бұл аталар мектебі десек болады. Өйткені сол кездегі дін жаюшы әрбір азаматты үлкен кісілерді ата деп атайды екен. Мысалы Қамбар ата, Шопан ата деген сияқты аталармен келеді. Біздің Яссауи бабамыз да сол ата деп заманы өтті. Міне енді соңындағы пірдің соңы бекет демекші, сол Ахмет Яссауидің 1000 әулие тәрбиелеген деген сөз бар. Сол кісінің шәкірттерінің бірі осы бекет ата. Енді одан кейінгі дәуір ишандар дәуірі десек болады. Бұл ишан деген сөз парсының ол деген сөзін білдіреді. Сол кездегі дін жаюшы адамдар ишан деп аталды, ол деген мағынаны берді. Міне осылай бір дәуірлер келді енді. Мысалы бертін келе біздің қазақтағы сондай үлкен дін жайып артына адам ертіп сөз сөйлеген азаматтарымыз, мысалы Досжан ишан, Марал ишан сияқты ишандарымыз өтті. Енді бертін келе түрлі аттармен келді ғой. Енді соңғы кездері осы дінді жайып жүрген азаматтарды ұстаз деп айтып жатыр. Жалпы мақсаты оның сол дінді жайып шамасы жеткенше сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям көрсеткендей, және біздің бабаларымыздың жолы Абай, Шәкәрім, Машһүр Жүсіп бабаларымыздың, аталарымыздан қалған Ханафи мазхабы менен Матурidi ақидасын жаңартып жүрген азаматтар. Олар енді шынайы білім егелері, мектеп көрген азаматтар болуы міндетті.